Кәсіби әлеуметтік қызметкерлердің ұлттық альянсы атынан президенттікке үміткер Қарақат Әбден сайлауда дауыс берді. Ол таңғы 8:30-да номері 135-ші сайлау учаскесіне барып, халықпен бірге өз таңдауын жасады. Үміткер мұнда ата-анасымен келіпті. Айта кетейік, бұл сайлау учаскесіне 1795 адам тіркелген. Барлық халық өз отбасыларымен бірге еліміздің болашағына дауыс беруге дайын. Сондықтан да елдің бірлігі үшін еліміз гүлдене берсін, арғарай жақсы, жарқын болашаққа жол сала берейік деген үлкен үмітім бар.